Сәлем қыз-келіншектер. Менде қазір жүктіліктің 38-ші аптасы басталды. Менің босануға алып баратын сумкаларым дайын. Сіздерді сумкалармен таныстырайын. Мынау бірінші роддомға босануға алып баратын сумка. Менде бірнеше сумка бөліп қойдым. Босануға алып келетін сумка, босанғаннан кейінгі сумка, баланың киімі бөлек, және выписка роддомнан шығуға бөлек сумка жасап қойдым. Осы мен берген видеода беретін ақпараттың ішінен өздеріңізге керегіңізді аларсыздар. Ал егер сіздерде сондай лайфхак, бір пайдалы кеңестер болса, сізде бөлісе отырыңыз. Мен бұл сумканы екінші босануым, сондықтан бірінші босануымнан кейінгі тәжірибеммен жинадым. Бұл сумканың ішінде маған қажетті нәрселер ғана бар, және артық ештеңе жоқ. Бұл естественный родыға арналған сумка. Сондықтан, егер сізде басқаша жағдай болатын болса, әрине сіз өзіңіз керегіңізді алып қосасыз ішіне. Мен сол бірінші босануыма байланысты содан есімде қалған, сонда қажет болған нәрселердің негізінде бұл сумканы жинадым. Сумка жинағанда пакетін, сол бірінші босанған кездегі алған пакетім, және ішіндегі заттардың кейбіреулері сол бірінші босанғаннан қалған нәрселер. Өйткені ол кезде Инстаграмнан орыс тіліндегі «Сумки в роддом» дейтін ютубтан видеоның бәрін көріп алып, керек еместің бәрін толтырып ала бергенмін. Крем болсын, басқа болсын, бәрін толтырып артығымен ала бергенмін. Олардың көпшілігі керек емес болып қалды. Әрине қазір және ютубтан сондай бірінші рет балалы болайын деп жатырған әйелдердің видеоларын көрген кезде мен анау алдым, мынау алдым, енді мүмкін емес көшіп бара жатқандай роддомға, бір ай тұруға. Сол кезде өзімнің бірінші рет сондай ойда болғанымды өзім кәдімгідей есіме түсіп күлкім келеді. Бірінші баланы босанатын келіншектердің бәрі солай қабылдайды деп ойлаймын. Барлық нәрсесін по максимуму бәрін өте жақсы қылып, өте сапалы қылып алғысы келеді. Балаң үшін әрине ештеңе аямайсың ғой, сонда да бәрін керемет қылып, бәрін артығымен, ең мықтысын, ең қымбатын деген сияқты сондай алғысы келеді. Қазіргі менің осы сумкам өте қарапайым, құрамы өте қарапайым, ішінде керемет ештеңе жоқ, және қымбат емес. Қымбат нәрсе жоқ деп ойлаймын мен бұл сумканың ішінде. После родовая сумкада да қымбат ештеңе жоқ. Енді бір баланы босанып, оның басыңнан өткізгеннен кейін не керек еместің бәрін білесің обычно. Қазір осы сумканың ішін ашып сіздерге көрсетемін.